мариуполь қаласындағы азов сталь зауытынан эвакуацияланған бейбіт тұрғындардың соңғы тобы украина күштерінің қарамағындағы Запорожье қаласына жеткізілді мәліметке қарағанда ресей күштері қоршауға алған өндіріс ошағынан бұл жолы жүз адам шығарылған еске сала кетейік мариуполь қаласынан бейбіт тұрғындарды эвакуациялау біріккен ұлттар ұйымы және қызыл крест ұйымының бастамасымен өткен аптада басталған содан бері азовсталь зауыты мен шаһардың өзінен 600ден аса бейбіт тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген проблема как добыть еду дрова и біз зауыттан ешқашан шыға алмаймыз ба деп ойлап едік ең қиыны азық түлік пен отын тауып балаларды тамақтандыру болды олардың бәрін басымызды қатерге тігіп от пен оқтың арасында жүріп іздеуге мәжбүр болдық ал кейбір мәліметке қарағанда ресей әскері кеше зауыттан бейбіт тұрғындарды эвакуациялау аяқтала салысымен өндіріс ошағын қайта атқылай бастаған шаһардың өзінде тұрып жатқан бейбіт тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсетіліп жатқаны айтылады украина билігінің мәлімдеуінше шаһарда 100 мыңнан аса тұрғын бар айта кетейік мәскеу Мариупольде сәуірдің 21 күні толық бақылауына алғанын жариялаған болатын бірақ қоршауда қалған украина жасақтары азовсталь зауытына бекініп әлі қарсылық танытып жатыр